Тобыл қаласының 29 жастағы тұрғыны аңғал тұрғындардан 4 миллион теңгеге жуық пайда тапқан. Алаяқты Қостанай ауданының полицейлері облыстық полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасымен бірге қолға түсірді. Ол осы уақытқа дейін аймақтың 4 тұрғынын қақпанына түсіріп үлгерген. Алаяқ мына схема бойынша әрекет еткен. Қыздар мен әлеуметтік желі арқылы әртүрлі есіммен танысып, диалог барысында олардың сеніміне кірген. Жеке өмір туралы сыр шерте отырып, ол жылжымайтын мүлікті сатып алумен айналысатынын айтады. Қарым-қатынас барысында жігіт облыс орталығында нарықтық құннан төмен бағамен сатып алу үшін пәтер ұсына бастайды. Кейін WhatsApp Messenger арқылы таныстарына келісімді пәтердің фотосуреттерін жіберді деп хабарлады Қостанай облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Осыдан соң қыздар арзан баспана сатып алуға келісім берген. Содан кейін алаяқ алдын ала сатып алған әр түрлі абоненттік нөмірлерге бастапқы жарнаны төлеуді сұрайды. Ары қарай ол келесі кездесу жөнінде келісім жасап, құрбандарына өзімен бірге алдын ала төлем жасау үшін құжаттар мен қажетті соманы келу кежеттігін ескерткен. Осыдан кейін ер адам ізім қайым жоғалып телефонын өшіріп тастап болыпты. Тобылдың бір тұрғыны алаяққа 1,5 миллион теңге, екіншісі 1 миллион теңге аударып жіберген. Жалпы алғанда күдікті 3,7 теңге олжалаған. Ол жедел іздестіру шаралары аясында қолға түсіп, қамауға алынды. Полиция хабарлағандай, қазіргі облыста контрафакт жедел алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Ол ақпараттық технологияларды пайдалана отырып, құқық бұзушылықтар жасайтын қылмыскерлерге қарсы күрес шараларының тиімділігін арттыруға бағытталған.